Келесі 641 есебіміз солтүстік Қазақстан облысында әр тұрғынға 0,61 гектар орманнан келеді. Бұл Қазақстан бойынша әр тұрғынға келетін орман бөлігінен 0,3 гектарға артық. Қазақстанның әр тұрғыннан неше гектар орманнан келеді дейді. Сонда 0,61-ден азайтамыз 0,3 сан. Оның нәтижесі 0,58 тең екен. Сонда Қазақстан әр тұрғынына 0,58 гектар орманнан келеді екен. Келесі 642 есебіміз солтүстік Қазақстан облысының әр тұрғынына 54,9 метр куб ағаш қоры келеді. Бұл Қазақстан бойынша орта есеппен әр тұрғынға келетін ағаш қорының бөлігінен 34,11 метр кубқа артық дейді. Қазақстанның әр тұрғынына қанша метр ағаш қоры келеді дейді. Ол үшін 54,9 метр кубтан азайтамыз 34,11 метр кубты. Сонда нәтижесі 20,8 метр кубқа тең болады екен. Келесі 643 есептің біріншісін шығарайық. 18,8 азайтылған x тең болады 10,7-ге. X-тен 18,8-ден азайтамыз 10,7-ні. Нәтижесі тең болады бізде 7,38-ге. Келесі екіншісін шығарайық. X қосылған 2,39-ден 12,5. X-тен 12,5 азайтылған 2,39. X-тің нәтижесі тең болады 10,11-ге. Келесі үшіншісін шығарайық. 16,68 қосылған Y-тен 26,5. Y-тен 26,5 азайтылған 16,68. Y-тің нәтижесі тең болады 9,82-ге. Келесі есебін шығарайық. Төртіншісі 3,55 қосылған X-тен 5,6. X-тен 5,6 азайтылған 3,55 нәтижесі тең болады екен 2,5-ге. Сонымен есебіміз аяқталады.